Түбіртек талабетте жүлде ұтып алу акциясының бас жүлдесіне жеңіл автокөлік беріледі. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз брифингінде айтылды. Шараның ұйымдастырушысы еліміздің қаржы министрлігіне қарасты мемлекеттік кірістер департаменті мен ұлттық кәсіпкерлер палатасы. Аталған науқан тұтынушылардың мүддесін қорғауды, көлеңкелі экономиканың алдын алуды және кәсіпкерлер арасында әділ бәсекелестікке жағдай жасау мақсатын көздейді. Айта кетейік, акция 1 мамыр күні басталды. Ал қарашаның 30-на дейін жалғасады. Осы кезең аралығында ай сайын барлық облыс пен Астана және Алматы қаласында сыйлықтар ойнатылады. Ұтысқа қатысу үшін сатып алынған тауарға немесе көрсетілген қызмет түріне берілген фискалды түбіртекті суретке түсіріп, WePON мобильді қосымшасы арқылы жіберсе жеткілікті. Мы не первый год проводим акцию «Требуй чек, выиграй приз» и видим... Біз бұл науқандық шараны бірінші рет өткізіп тұрғанымыз жоқ. Осымен бірнеше жыл қатарынан ұйымдастырып келеміз. Халықтың қызығушылығы жоғары. Былтыр екі айдың өзінде акцияға 30 мыңға жуық адам қатысып, 1,5 миллион түбіртек өткізді. Сондай-ақ заңсыз жұмыс істеп жатқан 9 мыңнан аса жеке кәсіпкер есепке алынып, 8 мыңнан астам бақылау кассалық аппараты тіркелді. Биылда қазақстандықтар акцияға белсенді қатысатынына сенімдіміз. Ал бас жүлде автомобиль жыл соңында ойнатылады. Высоких результатов.